Ал экономиканың жаңа бағыты ретінде анықталған креативті индустрияны дамыту еліміздің негізгі үш қаласында қолға алынғаны белгілі. Солардың бірі Алматы қаласында креативті хаб ашылып, жаңа саланың соқпағын салып отыр. Мегаполисте қазір креативті индустрия бойынша 12925 кәсіпкерлік субъектісі тіркелген. Олар немен айналысуда, инновациялармен ұштастырылған шығармашылық өнімдерді нарыққа шығару жолдары қандай? Тілші сюжетіне назар аударайық. Казахстанда креативті индустрияға жататын экономикалық қызмет түрлерінің тізбесі жасалып, 43 сала бекітілді. Олардың басым бөлігі жеңілдетілген салық режиміне өткен. Саланы дамытуға қатысты зерттеу жүргізілгенде, алматылық креативті кәсіпкерлер инфрақұрылымының жоқтығын алға тартқан. Осыған орай мегаполисте креативті хаб ашылып, шығармашылық өкілдерінің еркін самғауына жағдай жасалып отыр. Халықаралық деңгейдегі инфрақұрылымды құру мақсатында Алматы қаласының 2025 жылғы даму жоспары және де 2030 жылға дейінгі мерзу даму бағдарламасы бойынша осы кәсіпкерлерге гранттар қарастырылу көзделуде. Соңғы 2-3 жылда өнерде қозғалыс байқалады. Жаңа бағыттағы туындылар баршылық дейді креативті саланың жас өкілі Әннес Бағдат. Алайда оны нарыққа шығаруда кедергілер көп. Қазақстан тұрғысынан айтсақ, мәселелер көп. Оның бірі мынау нарыққа шығу мәселесі. Қазақ тілді креатив жобаларға ең ықпал ететін нәрсе қазақ тілді аудиторияның қалай деп басым еместігі. Біз қазақша білсек те көбінесе орыс тілді контенттерге көбірек қараймыз, жүгінеміз. Көбінесе соған бағыттайды да орыс тілінде жасап кетеді. Но бәрібір де енді қазақ тілді контентті дамыту деген ол күн тәртібінен түспеу керек. Әлемде мәдени өнеркәсіп бойынша көшбасшы елдің бірі Оңтүстік Корея. Бұған кей-поп, корейлік дорамаларды айтсақ та жеткілікті. Бір халықтың екіге бөлінуі секілді тарихи оқиғаны, тамыры терең ұлттық дәстүрді әлемдік сұранысқа ие контентке айналдыра білді. Кореяның басты ерекшелігі географиялық орналасуы. Корея жылдың қай мезгілінде де әдемі пейзаждарға бай. Таулар, теңіз және қалалық орта. Мұның бәрі шағын ғана елде бар. Бұл контент жасауға мүмкіндік беретін ерекшелік. Тағы бір ерекшелігі бұл мәдениеттің әртүрлілігі. Ол 5000 жыл бұрын пайда болған. Ауқымды аумақты, арнайы өндіріс орнын қажет етпейтін, алайда табысы орасан, креативті индустрияға әлемде зор мән беруде. Қазақстанда бұл көштен қалмақ емес. Үкімет қаулысына сәйкес, биыл 40 қызмет түрі бірқатар салықтан босатылды. Мұндағы мақсат осы салаға инвесторларды тарту. Гүлжан Көленқызы, Эдуард Кон, хабар Алматыдан.